Бақылаушы топ мүшелері екі күн бойы Әбілқайырхан даңғылы бойындағы елуден аса дәріханаға бас сұққан. Қазір халық аузында жүрген парацетамол, аспирин, гепарин, метраил, цефтракцион препараттардың айбалит, миллениум, арс секілді ірі дәріханалар желісінде жоқ екеніне көз жеткізген. Көбінесе біздерін бүкіл нелерді әлеуметтік желіні мониторинг істеп жатырмыз. Сонда Инстаграм желісінде барлығында кәдімгі халық өздері цептриапсон бар, осыншама дексаметазон бар, куралтин бар, пожалуйста, сатып алыңыздар деп сондай беріп жатыр. Даже телеграмда не бар, біз даже OLX маркет.кз бәрін араладық. Даже біздер өзіміз сөйлестік, маған он керек еді, екінші адамға сол оған да он керек еді деп соның бәрін мысалы тауып беріп жатыр. Мониторингтік топ сондай-ақ халық тікелей байланыса алатын шұғыл желілердің жұмысына қарап отыр. Әлеуметтік желілерді тексеріп, дәрі-дәрмекті үстеме хақымен саудалаушыларды анықтады. Екі күннің ішінде дексаметазон, триаксон препараттарын үш есе қымбатына сатқан тұлғалар ұсталған. Салынған айыппұл мөлшері де қомақты – 83 мың теңге. Кеше президенттің өзі айтты, бүкіл аптекалардың барлығына мониторинг жасау туралы. Сондықтан да сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент барлығы полностью мына именно аптекалардағы тек қана именно сізші забушениесін мысалы бағалардың көтерілуі туралы сол туралы мәселені қозғап жатыр. Және ол бойынша мысалға біздерде Ахиматпен де сөйлестік, мына екі күннің ішінде бүкіл ресейден және де индиядан бүкіл дәрілер келеді деді Ақтөбеге. Барлығы полностью кәдімгі бүкіл аптекалар таратылады. Кеше ғана ел президенті елімізде дәрі-дәрмекке қатысты мәселенің күрделеніп кеткенін жазды. Сондықтан дәрінің қақысы тұрақтанбайынша мәселені өз бақылауына алатынын жеткізді. Дегенмен қаланың ескі бөлігінде дәріханалар алды босаған, кезек байқалмайды. Президенттің тапсырмасына сәйкес мониторингтік топ өкілдері дәріханаларға бақылау жұмысын жалғастыра береді. Жоспар бойынша ескі қала, тұрғындар қалашығы, қала іргесіндегі ауылдардағы нысандарды араламақ. Жұлдыз Мирханова, Алексей Оразов, Тәулік.